Елімізде 3,5 миллионға жоқ азаматтың медициналық сақтандыруы жоқ. Оның 37% әйелдер болса, қалған 63% ер адамдар екен. Мәмс жүйесіне тіркелмегендердің дені 35 жасқа дейінгі жастар мен жалдамалы жұмысшылар. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заң жобасын әзірледі. Яғни енді жүйеге Е санаты енгізіледі. Бұл категорияға үй шаруасындағы әйелдер және жеке кәсіпкерлер жатады. Сонымен мемлекет кімдердің сақтандыру жарналарын төлейді? Е санатына кімдер кіреді? Диана Тұрлыбектің материалына назар аударсақ. Еліміздегі 20 миллион халықтың 17% мәмс жүйесінен тыс қалған. Сақтандырылмағандардың 179 мыңы Е санатындағылар екен. Яғни жұмыссыздар, мерзімдік қызметтегі сарбаздар, үй шаруасындағы әйелдер мен мүгедектігі бар жандар және сотталғандар. Медициналық сақтандыру қорының ақпаратынша, бұл санаттағылардың жартысының жарна төлеуге қаражаты жоқ. Сол себепті үкімет қорға ақша құймағандарды қамқорлығына алып, жүйеге қоспақ. Яғни мемлекет қамқорлығын алатын азаматтарға да медициналық қызметтің толық түрі көрсетіледі. Енді бұл санаттағы адамдар дәрігер қабылдауына жазылады. Сәйкесінше екпе алу, қан тапсыру, ем жүргізу сияқты шаралар тегін болады. Қазір Е және Д санаттарындағы азаматтарды бюджет қаражаты есебінен олардың жарналарын төлеу арқылы жүйеге тарту мәселесі орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдар деңгейінде қарастырылуда. Бұған дейін осы әлеуметтік топтардағы сақтандырылмаған азаматтардың тізімдерін жасау жұмыстары жүргізіліп, олар өңірлік штабтарға тапсырылды. Ал халықтың бірі бұл жүйені қолдаса, кейбірі бұрыс дейді. Мен өзім жұмыс істеймін, и менде де ондай бар. Лично өзім жұмысымнан жиналады. Қазір барғанда енді көп клиникалар, больницалар ақша сұрайды ғой енді, даже государственный болсын. И оларға кейбір кісілеріне енді ақшалар жетпеуі мүмкін ғой. Сол себепті енді ол кісілер мысалы жағдайын қамтамасыз етуге мысалы ондай үлкен сомада қаражаттар жетпеуі мүмкін. Сол себепті үкімет төлеген дұрыс деп ойлаймын. Не у всех же есть возможность зарабатывать деньги. Не все государство должно заботиться о гражданах. Как папа заботится о сыне или о дочери, так же государство должно заботиться. Қазақстанның азаматтарын мемлекет өзі қамтамасыз ету керек қой, бірақ енді олай болатын болса экономика төмендейді, ол қаржыға кедергі болады деп ойлаймын. Лучше өздері төлесін. Әзірге бастама пысықталып жатыр. Жауаптылар қыркүйектің соңына дейін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заң жобасын депутаттар талқысына ұсынады. Диана Тұрлыбек, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.